Selam алейкум, эфирде нәтиже программасы бүгін октябрьнің 16-сы студияда сілер үшін мен Шевкет Аматулаев чалышам. Шаатларға басқы сияси мабус Энверсейт Османовның адвокатлары бұл дава бойынша шаатларға эмрухи емде беден жеттен басқы олғанны білдірелер. Ростовтаки Русияның арби махкемесінде кечкен сене байдарда яқаланған Қырым татарының давасы бақыла. Оны Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде қабатлайлар. Бүгін адвокатлар Имайджи тарафының делиллері де бақылсын деп шикаят берген. Я ходатайствовал об оглашении письма официального представителя Хизбут Тахрир в Украине Фазыла Амзаева, где он четко давал ответы о том, что никакой насильственной борьбы Хизбут Тахрир на территории России не ведет, что не занимается нарушением конституционного строя, захватом власти. Я думаю, что и суд, и те, кто вносил Хизбут Тахрир в число террористических организаций, обязательно должны принять это к своему мнению. Кутлеви Тентув пара жезалары ве ғиябе апыс мудетлері. Бұл апысы есе лидеріні қаршылағаны үшін. 2014 сенесі октябрінің 16-сында сөзде 3 майыс давасы бойынша Қырым татарларыны яқала башладылар. О вақыт беңлер же Қырым татарлар Мустафа Джемилевні қаршыламақ үшін Қырымнан мемори сыңырына шыққан еді. О вақыт ишғалжілер Қырым татар халқының лидеріні Қырымға кірішіні ясақ етті. Бұна бақмадан Қырым татарлар Амон қадимлеріні кечіп Мустафа Джемилев еле қорышты. Ярым елдан ишғалжілер Рустем Абдурахманов, Таир Смедляев, Эдем Османов, Муса Абкеримов, Эдем Эбулисовны тұтты. Эпсіні бірден 4 елға қадар ғиябе апыс мудетлеріні белгіледілер. Если оно все идет в русло направлено для нашего народа, для дальнейшей жизни здесь, для наших детей в Крыму, здесь жалеть ничего не надо. Я, допустим, если бы предложили бы опять, сказали бы, вот поедешь туда навстречу, я бы поехал бы. Разговора нет, я бы поехал бы, потому что Мустафа Джемилев – это наш лидер. Как не поехать навстречу к нему? Донбасста екі Украина арбиыны рус снайпері атып өлдірді. Бұл 36 яшында олған Ярослава Никоненко ве Юрий Громович. Геджесі Золотой шеріні кенеде ұжым етілген. Ичтимай ағыларда бұны таздықлаған видеода дерчеттілер, анда атышулар ештіле. Село Золотой 4 в районе Хутора Вольный. Украина шарқында Петровская ве Золотой шерлерінде 2 күнден берілі атеш кес режимі бозылмайды президент Зеленский. Бено Латвияға ресми зәретінен барғаны вақыт айтты. Арбилеріні четлештірмек үшін 7 күн тыншылық олмалы деді. Оның сөздеріне көре барышық олмасын ОБСЕ миссиясы қайдетмелі. Зеленский Русияның ишғалжы ордусы да четлештірілежегіне умыт ете. Латвия президенті есе Украина топрақ бүтінлігіне қол тұтқанын білдірді. Ми будемо чекати на те, що не тільки українська сторона дуже хоче, щоб наприкінці вже був мир, щоб перестали вбивати наших людей, вбивати українців. Я думаю, що це бажання повинно бути з кожної сторони, тому ми чекаємо саме на це. Ми дуже детально обговорили питання оборони і агресії Росії проти України. Ми дуже сильно підтримуємо територіальну цілісність України і засуджуємо незаконну анексію Криму. Це чітка позиція нашої зовнішньої політики, від якої ми не відходимо. Башта телекеслік меселесі сонрайсе сияси меселелер. Бұл Украина формуласыдыр. Юқары шурада Украинаның үш тарафлама контакт группасында олған позициясына дестекледілер. Сөзде ЛНР ве ДНР жинайчылері тарқатылмалы. Мұхалифетті айтқанларына көре капитуляцияға жоқ. Акция Украинаның ресми позициясына біраз деңіштірді. Радада турборежим тоқтатылған вақытта депутатлар қанун лейхалардан ғайры Минскте үш тарафлама контакт группасыны музакере етелер. Телекесізлік блокунын үстінлігіне халық депутатлары қол тута. Мұхалифетте білдіргеніне көре бұна капитуляцияға йоқ акциялары ярдым етті. Але ось що турбує, це какафонія, хаос і, ви знаєте, я не знаю, якісь безумства, які в контексті комунікації відбуваються у владі. Коли тристороння контактна група робить абсолютно
абсолютно проукраїнську, з позиції формули України заяву. Зараз міністр закордонних справ робить якусь заяву з формули шантажу суспільства. Президент фракция сында тариф еткенлеріне көре Минскте илерилев олмағанына бакмадан девлет башы барышық йолуны үстүнчақа. Буда апланы Богдан Яременко дей. Донбаста барышық процессның харитасыны норман дөртлүгі айдынлатмалы. Ве Украина акимиеті қырмызы сызықлардан кечмей жагыны ишандыра. Жоден політичний діалог неможливий без досягнення безпекових критеріїв. Те, що відбувається, це є свідченням того, що всі публічно дані обіцянки президентом Зеленським виконуються. І як його намір продовжувати мирні переговори, і як неможливість, заявлена ним чітко неможливість жертвувати безпекою наших громадян. Батьківщина фракция сында тариф еткенлеріне көре Штайнмайер формуласы чалышмай. Чүнки атышлерінің сайысы эп арта. Украина имайджелеріні рус снайперлерінің құршунлары өлдіре. Белли ки Русия ось үджретлі аскерлеріні незарет етмей. Бу себептен депутатлар айтқанына көре вазиет ичденішмей. Тому є якраз час для того, щоб президенту Макрону, канцлеру Німеччини пані Меркель і президенту України пану Зеленському, розширивши цей формат до президента Сполучених Штатів гаранта, який брав на себе зобов'язання, і Велику Британію, фактично дозволило розширити формат друзів, які б наробили і наопрацювали той єдиний можливий варіант. Яны севиеде музакирилерге эм ижғал етілген Қырым суалины керсетмек керек, эмді Донбасс суалины тек ижғал етілген ярыма дайле бақылмалы деп чоқысы фракциялар талап еті. Ама бірінші сырада өзімізге ішінмак керек міздейлер. При всій повазі навіть до наших європейських партнерів, яким я особисто, і я думаю, всі ми дуже вдячні за ці 5 років підтримки, але ми маємо усвідомлювати чітко, що у всіх, в тому числі в них, можуть бути власні інтереси, які не обов'язково співпадають 100% з українськими національними інтересами. І наше керівництво має це усвідомлювати. І ми маємо розуміти, що сьогодні є війна, яку треба зупинити, але зупинити не будь-якою ціною. Айны вақыт Минскте сөзде ЛНР ve ДНР жинайы топлулыклар тарқатылмасы ақында Украина талабы Русия президенті үчүн пекленилмеген олды. Федерациялар шурасында есе оны кабул этелмески бытаныдылар. Украина депутатлары үчүн бөйле жевап бекленилген еді. Путін ані на йоту не прагне до того, щоб були припинені обстріли. Він хоче, щоб вибори на території, яка окупована російськими військами, пройшли за наявності і російських військ, і бойовиків. І фактично вимога європейської солідарності, і моя, завжди полягає в тому, що першими мають бути виконані безпекові умови. Спочатку має бути припинена стрільба, виведена російські війська, має бути контроль над кордоном. Женг меселесini юқары шурада да чизмее тырышаджаклар. Депутатлар Донбасс меселері бойынша вақтынша махсус комиссиясыны тәшкил етмеге планлаштыра. Ідея була така, що представники всіх фракцій зібралися в одній спеціальній комісії і мали можливість напрацювати нову дорожню карту, умовно кажучи, документ на заміну Мінську. Тому що Мінськ застарів морально і політично, а тут ми хотіли, щоб це робилося руками, головами, мізками представників народу, представників всіх політичних сил, які обрані народом України до найвищого представницького органу. Венді Джума куну сессия салонында барышык чизілювінің формуласыны шетмек үчүн мудафа веттышышлері назеріні беклейлер. Олена Стытюк, Али Каримов, Заман, АТР. Тесадуфен эвелден азырланған акцияды гел. Боле Украина тышышлерін әзірлігінде Түркия президенті Реджеп Тайып Эрдоған ишғал етілген Қырымдан сайланған сөзде Русия Дума депутатларынан көрішкенні изатладылар. Назерлікнан спикер айтқанна көре Анкара Истанбулда өткерілген форумға келген мұсафірлерінен жедвеллеріні уйқынлаштырмаған. Түркия президенті есе еркеснен селямлашқан. Оның үшін рус тешвиқатчылары сан кедерсін Қырымдан депутатлар Эрдоған әле Корышев кечірді деп тарқатқан хабер уйдырмадыр. Насправді то йдеться про протокольний захід, в рамках якого, як передбачає протокол, глава держави привітав всіх учасників і в церемонії рукопотискання взяли участь так і ці двоє депутатів фактично. Була така провокативна спроба вбити клин між Україною і Туреччиною.
Октябрьнан 13-де тарқатылған хаберге көре Түркия президенті Русия парламенті етінен көрішті. Олар сырасында işgal етілген Қырымдан сечілген Наталья Поклонская ве Руслан Бальбек те бар еді. Украина тышышлерін әзірлігінде Украинадаки Түркия елшісі Яхмур Гульдерейле көріштілер. Ойсе Истанбулда кечірілген форумда олған көрішівіні аңлатып, Түркия Украина топрақ бүтінлігіне қол тұтқанын айтты. Позиція Туреччини, яка твердо заявила про невизнання анексії у березні 2014-го, не змінилася. Наша позиція така ж, як і раніше. Ми не визнали анексію. Наша політика стосовно Криму не змінилася. Ми підтримуємо територіальну цілісність України, включаючи Крим та Донбас. Кримсько-татарське керівництво також висловило своє занепокоєння цим питанням. Ми також їх поінформуємо через МЗС. Түркия президенті Реджеп Тайып Эрдоган Суриялы курдларға өз шартларына сеслендірді. Бір апталық hüjümден соң түрк ордасыны тоқтатмаға азыр olғанын білдірді. Шартлар левхамызда аңлатыла. Адым-адым түрк ордулары Сурия территориясынын илерилей. Уджум бір апта evvel башланды. Бу вакыт дивамында сынырда бір катшырны өз незаретini алдылар. İnsan hakları boyunca Suriye Nezarет merkezi bildirgenine göre çatışmalar ve bombalавлар altında onlarca asker olmagan adam ile oldu. Ular arasında balalar da бар. ЮНІСЕФ може підтвердити загибель на північному сході Сирії щонайменше 4 дітей і поранення 9. 7 дітей загинули в Туреччині. За нашими підрахунками, внаслідок насильництва гуманітарної допомоги можуть потребувати принаймні 170 тисяч дітей. Ucumnun birinci günlerinden beri tahminen 130 bin insan öz evlerini kaldırdı. Şimdi ular yavaş-yavaş Türkler nezaretinde bulungan şehirlerge kayta. Пекарня вже працює нормально. Розповсюджується гуманітарна допомога, ситуація поліпшується. Ми закликаємо всіх, хто виїхав з міста, повертатися. Mında Suriye'nin şimali şarkında Türkler Suriye kaçakları için tehlikesiz zonasını teşkil etmeye niyetlerini. Şimdilik teritoriyanı Kurdlar nezaret etti. Onlarını Ankara terörcü olarak tanıp ucumga geçti. Harbiy operasyonu to'xtatmaga Avrupa Birliği ve Kanada talep etti. Ular endi Türkiye'ye silah teslimatlarını to'xtatdi. Bu devletlerde aytganlarına göre Türkiye bu regiondaki stabillikni bozа. Ми серйозно занепокоєні через те, що військова діяльність, яку Туреччина провадить на північному сході Сирії, дасть бойовикам угруповання «Ісламська держава» можливість повернути собі території і завербувати не тільки іноземців, а й місцевих. Birinci kere Türkiye ucumunu to'xtatmaga razı oldu ama o'z şartını seslendirdi. Teklifimiz hemen bu gece tüm teröristler silahlarını, malzemelerini, her şeylerini bırakıp kurdukları tuzakları imha edip belirlediğimiz güvenli bölgeden dışarı çıksınlar. Evvelsi Amerika askerlerinin Kurdlar İslam Devleti Birleşiğine karşı cinkleşeydi. Lakin tamam Türkiye'nin harbiy operasyası başlatılmazdan evvel Amerika Birleşken Devletleri misyonu becerdik deyip regiondan öz ordularını çıkardı. Onların yerinde ise Suriye lideri Başar Асад ittifakdaşları Ruslar peyda oldu. Мы с уважением относимся к праву Турции предпринимать меры для обеспечения собственной безопасности, но рассчитываем, что операция будет пропорциональна этой самой целесообразности обеспечения безопасности и задачам обеспечения безопасности. Надеемся, что эта операция никоим образом не помешает и не навредит делу процесса политического урегулирования. Amerika Birleşken Devletleri harbiy operatsiya başlatqаны için Türkiye'ye sanksiyalar kirsetdi ve baskını artırmaga ışındırdı. Aynı vakit New York'ta birden 5 memleket Birleşken Milletler'nin Tehlikesizlik Şurası'nın oturuşunu çağıralar. Suriye'de vaziyet hakkında oturuş kapalı rejimde geçecek. Anna Makarenko, Zaman, ATR. Қырымға Русия ватандашлары көшірілмесі арби жинайеттір. Бұны Қырымда Украина президентінің даими темсілжісі Антон Кариневич айтты. 2014 сенесінден берлі ярмадаға ресми оларақ ең аз 140 бин Русиялы көчкен. Бұл елікнен Путин оңа лояль олмаған ерлі сакинлеріні четлештірежек ола. Ишғал етілген территорияға Русия ватандашлары көшірілігі Женева конвенцияларыны боза дей Кариневич. Кележекте де тежавузжы тек Русия дегілді ама қанунларыны бозған руслар да жауап бермелі.
Кроме того, что это, собственно, нарушение Женевской конвенции, безусловно, 4-й, которая защищает гражданское население во время войны, это еще и, по сути, военное преступление по смыслу 8 статьи Римского статута Международного уголовного суда. То есть тут мы можем говорить и об ответственности России как государства за такие действия, и о возможной в будущем уголовной ответственности тех граждан Российской Федерации, которые принимают такие решения. Но, безусловно, это замещение, оно имеет целью одно – это изменить состав населения Крыма, для того, чтобы там было больше людей, которые, скажем так, являются сторонниками действий оккупационной власти. Русия тешвихачысы Украинаға келгенінден себеп шыққан дава. Киевде Россия бір телеканалының алып барыжысы Борис Корчевников сербес кезіп юре. О қанунсы шекілді ишғал етілген Қырымны зиярет еткен еді. Сыңғыржылар сені Украинаның ана топырағына кечірген. Айтқанларына көре тешвихачының весиқалары бойынша ешбір проблема жоқ екен. Киевде туман вешиналар. Украин пайтахтына о 6 йылы веленді келгенеді. О вақыт итибар инкилабының қызғын вақытлары серджилерні уйдырылған бандеровецнен ве янган соқақларынен қорқузайды. Вот это вот цвета черной копоти вокруг. Это революция огня. Мы приехали в объятый революцией Киев, чтобы понять, кто горел и кто еще сгорит в этом огне. Вы видели, вот такая униформа сегодняшнего Киева. Журналисты в военных касках и в бронежилетах с надписями «Пресса». Шымды Кремль тәшвиқатчысы Борис Корчевников кене Киевде. Оз Facebook сәйфесінде Крещатик соқағында русларны қорқузған ерде видео чықарып пайлаша. Амма о кезмеге келмеді. Тәшвиқатчы Спас деген рус ортодокс келсесі каналының юзу олып, Покров ортодокс кинофестивалінде иштирак етмеге дәвет етілген екен. Bundan son ортодокс абиделеріні зиярет етті ве Киев-Печерск-Лав районында видео мұражат чықарды. Понин сынырланмайып, Корчевников ос абонеджелері арасында бина темірленуі үшін пара топланмасыны илан етті. Когда-то в ней бывали еще наши цари. Потом советские годы, запустение. Сегодня это здание снова принадлежит Киево-Печерской лавры. И мы очень хотим, чтобы здесь снова была монастырская больница. Не только для монашествующих, но и для всего города, как это было когда-то. Экибин ондорт сенесі Борис Корчевников Украинаға қаршы тәшвиқатлар тарқатқаны үшін миротворец жедвеліне керсетілген еді. О вақыт о Қырымға барып, қанунсыз ишғалны мақтайды. Бұл себептен атта Путинден медаль алды. Ама девлет сыныр қызметінде білдіргеніне көре тәшвиқатчыны Украинаға ебермемек үшін себеплер жоқ еді. Санкедерсін оның весиқаларының ешбір проблема жоқ екен. Незареттен кечкені вақыт сынырчылар Корчевниковны базада кормеділер. Наші інспектора перевіряють наявність документів, які дають дозвіл на перетин кордону, а також керуються базами даних, в тому числі, де знаходиться інформація від інших правоохоронних органів, зокрема, що стосується заборони в'їзду іноземців. Відносно даної особи, заборони в'їзду на територію України від інших правоохоронних органів не було. Милли Меджлис рейсы Рифат Чубаров Корчевников келгеніне ачувлана. Тәшвиқатчы да сынырда яқаланмалы деп о Украин пайтахтында насыл сербест кезгенінден таджиплене. Борис Корчевников незаконно відвідував тимчасово окуповану територію Криму. Зафіксувати цей злочин для спецслужб не представляло ніяких труднощів. Якщо це не було зроблено, то це ще одне питання до спецслужб. А якщо фіксація вчиненого Борисом Корчевниковим злочину була, то чому його не заарештували при в'їзді і перебуванні в Україні? Бусифер Киев бою кезінті Кремль тәшвиқатчы Борис Корчевников үшін апснен битмеді. Ортодокс фестивалі да октябрьнің онында битті. Оның сәйфесінде Украинаға сияты ақында фотоларны есе пайлашмаға девам еті. Украина телекесізлік хізметінің изатларына көре Путин хізметчісінің келуі ақында білмейділер. Аксіне илі қаршылы көстіріріделер. Владислав Стужук, Заман, АТР. Сургунлік аққанда епсі қатырлауларына сілмеге естейлер. Ишғалжылер сургун олынған ве миллетлер ара мұнасебетлері комитетінің адына деңіштірді. Қарамнан ишғалжылер ел башысы Сергей Аксеновтан ферманна көре бұл комитет енді миллетлер ара мұнасебеті деп адландырылажақ. Ишғалжылер қарым татарлар сургун олынғанны еркезге ұнуттырмаға естей. Бұда қада нетеже программасы сонына еттепіңізге қайырлы ақшамлар тілейм. Атырден есе айырылманыз көрішкенже.